Армысыздар, ағайын! Бата тілек өсиет айту мұсылмандық болмысымыз. Мұны әрбір мұсылман білген абзал. Бүгін халық арасында тараған бата тілектердің бір топтамасын салып отырмын. Алла қаласа, алдағы уақытта тағы да саламын. Қолдау көрсетіп, каналыма тіркеліп қойыңыз, ұлтжанды мұсылман бауырлар. Дастарханға бата, ас қайыру баталары. Дастарханыңнан дәм кетпесін, көңіліңнен сән кетпесін, отбасың түгел аман болып, өміріңнен мән кетпесін. Әумен десең маған, Құдай берсін саған, оң жағыңа қарасаң, алтыннан терек орнасын, сол жағыңа қарасаң, күмістен терек орнасын. Жылы жүзді иманды, жақсы болсын жолдасың, еш жамандық болмасын, құт береке дарытып, Құдайым өзі қолдасын. Хақ қарасын, бақ дарысын, дастарханға береке берсін, елге дәулет мереке берсін, шыққанның есесін берсін, қалғанның берекесін берсін, кең пейіл берсін, ұзақ өмір берсін, от айнала бас берсін, өріс толы мал берсін, мал берсе қайырын берекетімен берсін, бас берсе азық несібесімен берсін. Басыңа Алла бақ берсін, не берсе де нақ берсін. Білім нақыл айтуға жалықпайтын шақ берсін. Айтып жүрер білімің іс амалмен шақ келсін. Береке құт пен ырысты үйлеріңе ап келсін. Қара ниетті жауыңа бәлекеті тап келсін. Арман ниетке жеткізіп, тілеуіңді ап берсін. Мал жан аман тоқ болсын, қайғы қасірет жоқ болсын. Дастарханға ақ толсын, шаңыраққа бақ қонсын. Балаларың көп болсын, тамағы тоқ, киімі көк болсын. Иманы мығым бек болсын, сөзі тура дөп болсын. Астырсын, тастырсын, жақсылармен жанастырсын, жамандардан аластырсын. Оттың басы аман болып, бейбітшілік заман болсын. Балаларың азамат адам болсын, жауың жеңіліп қабан болсын. Уа жаратқан жарылқа, бақ дәулетін аумас қыл, жарылқағанмен жалғас қыл, алауызды алыс қыл, қорғанғаннан қалыс қыл. Ниеттер ақ болсын, бейнеттері пәк болсын, мұраттарын асыл қыл, қолқасын шаң қаппасын, жүрген жерін жасыл қыл. Уа жаратқан құдірет, мал жандарын аман ет, басына бер зор бақыт, асына бер берекет, ғұмыр жасын ұзақ ет, мехнат тауқыметтен аман ет, ұрпақтарын асыл ет, бәле жаладан аулақ қып, таптырма еш қасірет, дүниенің бар жақсысын дәл осы тауға нәсіп ет. Ардақты үйдің иесі, әуелі бердің шай, көңілің болсын жай. Екінші бердің ет, таппасын көңілің ешбір дерт. Үшінші бердің сорпа, болмасын бағың орта. Екі дүниенің игілігіне жеткізсін, есіркеп сүйген пендесінен еткізсін. Дастарханың тоқ болсын, уайым қайғың жоқ болсын. Жарлы болсаң жасыма, байлы болсаң тасыма. Бақ дәулет берсін басыңа, ғұмыр берсін жасыңа. Бәле жала жын шайтан жоламасын қасыңа. Иманның байлығын берсін, құт берекенің бәрі келсін. Құрметті ағайын, каналыма жазылып, лайк басып, төменге пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Сіздермен бірге болған сізге керек арнасы. Келесі видеода кездескенше.